Биыл Жетісу облысы бойынша 15 мыңға жуық адам вирустық инфекцияға шалдығыпты. Ауырғандардың дені 14 жасқа дейінгі балалар. Мамандар күз мезгілінде инфекцияны жұқтыру көрсеткіші жоғары екенін айтады. Аурудың алдын алған абзал сақтандыру жолдары баспасөз мәслихатында кеңінен айтылды. Тымау әлемде кең таралған жіті респираторлық вирустық инфекция ауру қарашадан басталып, қаңтар, ақпан айларында шарықтау шегіне дейін жетеді. Былтырғы эпидемиялық маусымда тымаудың 129 жағдайы тіркелді. Ал биыл зертханалық расталған тымау жұқпасының бір жағдайы ересектер арасында анықталды. Аурудың белгілері өте тез басталады. Инфекция жұқтырғаннан бастап аурудың алғашқы белгілері бірнеше сағаттан бірнеше күнге дейін созылады. Тымауға тән белгілер дене қызуының жоғарылауы, жөтел бас ауруы, әлсіздік, бұлшық еттер мен буындардың ауруы. Биыл тымауға қарсы екпе салу облыста 18 қыркүйектен басталды. Салынатын Гриппол плюс вакцинасы Ресейде өндірілген. Жетісу облысына биылғы эпидемиялық маусымға 82500 доза сатып алынды. Екпе салдырар алдында азамат өзінің учаскелік дәрігерінің тексеруінен өтеді. Оның инфекциялық ауру жұқтырғандармен байланыста болған болмағаны жайлы сұрайды. Дене қызуы өлшеніп, ешқандай қарсы көрсеткіштер болмаса, вакцина салынады. Жалпы облыс көлемінде 390 егу бөлімшелері бар. Бұдан бөлек қосымша мобильдік егу пункттері де жұмыс істейді. 82 мың адамның 77 мыңы не болмаса 62% тымауға қарсы екпесін алды. Қазір екпе жалғасуда. Вакцина тымауға қарсы вакцина алушылар болса, тіркелген ауруханаға барып, вакцина алуға болады. Қазіргі кезде халық тымаудан мүмкіндігінше сақтану қажет. Бұл ауру қауіпті, онымен үлкен де, кішісі де науқастанады. Алғашқы белгілері байқалғанда науқас инфекцияны таратпау үшін де үйде болу және дереу дәрігермен кеңесуі керек. Тымаудан өзін өзі емдеуге жол берілмейді. Қазіргі бұрынғыдан өзгерек дәрігер диагноз қойып емдеуді тағайындауы тиіс. Инфекцияның одан әрі таралуын болдырмау үшін ауруды сау адамдардан оқшаулау керек. Сіздің қауіпсіздігіңіз қоғам қауіпсіздігі екенін түсіну қажет. Нұрай Базархан, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы.